так влюбилась. Бұл трек айдың дебюті болғанына қарамастан, блогер онымен кәдімгідей хайп ұстады. Оның бейнебаяны 3 күннің ішінде 800 мыңға жуық қаралым жинады. Лямға да аз қалып отыр. Ал мұндай рейтингке өз үлесін тигізіп отырған бейнеклиптегі бас кейіпкер ННН. Неге нұрдәулет, өйткені бұрыннан бізді қосады, и көбісі ойлайды, біз солай жарасамыз деп, сондықтан жарасқан соң алдым, и өз айтты алыш деп. Расымен де оқырмандары блогерлерге белсенді шипперинг жасайды. Бірақ олар тек бейнебаянда ғана жоқ. Яғни жүріп жүрген жоқ. Неге жүгіріп жүрік? Бірақ жалпы жүрмейміз ғой, қанша уже 10-ші интервью дақты, бірақ енді интерес әрі туып жатыр күнде. Қызық бәрі жүресіңдер ме, бәрі жүресің. Мүмкін қызық-қызық болып жатыр, бірақ шынымен жүрмейміз екеуміз, доспыз. Әнші блогерлердің бір-бірін қолдайтыны соншалық, тіпті көрермендердің негативті комментарийлеріне бірге игнор жасайын депті. Негатив болмаған жерде, значит, ол өлең хит емес деген сияқты нәрсе. Бірінші әнді ғой енді, мен өзіме шоу-бизнесте жүрмін ғой. Творчестве жүргеннен кейін енді түсінемін. Менде бұрында келгенде творчестве сондай болған бізде де. Иә, маған айтты басында осындай комментарийлер болады деп. Бірақ нормально, үйреніп қалған ма? Әрине, негативтің не екенін Нұрдәулет білмесе кім біледі? Себебі оның бақы пупермен шығарған бейнебаянда көңіл түсірер пікірлер молынан бар. Бізге керек number one хайуан. Ал ННН-нің өзі хитмейкерлік жұмысын уақытша тоқтатыпты. Шоу-бизнеске деген, өтіп кетіп, әнші болып кетуге, ондай особа қатты ойым жоқ қазірге. Әзір уақытта особа қатты, сондықтан да шоу-бизнесті қорықпай қойыңдар. Әзірге ол жаңа жоба жасау үстінде. Әйгерімге келетін болсақ, ол өзінің хайпты туындысымен шектелмейді. Айтпақшы, қызықты факт. Әнші 2 айдай Джейран тобының солисті болған. Ал қазіргі таңда айдың тыңдармандарын жаңа туынды күтуде. Өзгеше бір трек болатын сияқты. Негізі «Мама, я влюбилась»тан басқа бір ән жазған болатын, мен соны бірінші шығарайын деген. Мен Нұрдәулетке тыңдаттым, ол сосын айтты бірінші осыны шығар. Андай өлең қандай? Бір нәрсе деңгей дейді. Деңгей бір нәрсе андай деген. Заманский өлең ғой. Ол кішкене рэп, рэп өлең. Сондықтан оны мен бірінші шығарған жоқпын, оны келесі жолы шығаратын боламын. Күтіңіздер. Қысқасы, ННН мен Ай жаңа контент жасап, таңғалдыруға әбден дайын. Сондықтан жаңалықтарды жіберіп алмаңыз.